52000-ден астам халкы бар Калныкөл районунда жүргүзүлүп аткан курулуш тарабындагы жумуштар халыктын төрөтүүчүлүк һәм жаратуучулук потенциалынын айкын бир көрүнүшү болуп, бүгүнкү күн һәм келечек үчүн ташталып аткан сенимдүү кадам болмокта. Мамлекеттик бағдарлама тикарында районунда Абат ауыл бағдарламасына Жайхун һәм Калныкөл ауыл курулуш жыйыны аймакларын абаданлаштыруу һәм курулуш жумуштарын алып баруу киргизилген болсо, бул үчүн 8 миллиард 502 миллион сом каратылган. Бул каржылар тикарынын Республика бюджеттен 1 миллиард 493 миллион сом, жергілікті бюджеттен 1 миллиард 493 миллион сом, тармак карханаларынан 392 миллион сом, банк кредиті 2 миллион 904 миллион сом, ісленмелер тарапынан 2 миллиард 110 миллион сом, соңынан 2 километр ішімлік су тармақларын тарту, 5,3 километр жолларды ісілеу, 10,4 километр электр тармақлары, 2 дана трансформатор, ама 190 дана электр бағаналарын орнату, 4,8 километр табиғи газ тармақларында, һәм 2 дана газ бөлістіру пунктілерін ісілеу, 2 километр ирригация тармақлары, 2,5 километр пиядалар жолы, 59 дана түнгі жақтыландыру, 2 мектепке чекемгі білімлендіру шөлкемі, һәм 1 мақам бұқаралар жиыны ымаратларында құрылыс оңлау жұмысларын алып бару режелестірілген. Аймақларда бұл ісілер әлі қашан басылап жіберіліп, қызғын жұмыстар алып барылып жатыр. Халықты үй-жай менен тәмилеу бағдарында жаңадан 30 квартиралы, 5 қабатлы 2 үйдің қазіргі уақытта бетон құю жұмыстары орланып, өру ісілері басылану алдында. Бүгінгі күнде районымызда көп қабатлы, 5 этажлы, 3 подъездлі көп қабатлы үйлерімізде жұмыстар басталып жіберді. Мына арзандатылған үйлерде мына қышлақ құрылыс инвесторынан Гентклаш құрылыс қарханасы жерде жұмысын бастады. Бүгінгі күнде мына фундамент құру жұмыстарын жұмақлап отырды. Оны қалай берсе Гарант Стройфик құрылыс қарханасы ол да өз жұмысын басталып жіберді. Ол да құда қалесе фундамент жұмыстарын бастап, биылғы жылы құда қалесе октябрь айына халыққа қызмет көрсетуге үйлеріміз уақытында тапсырылады. Бұдан қалай берсе районымызда және бұдан басқа да және социальный объектілеріміз бар. Бұлардан Бескөпір ауыл бұқаралар жиынында 180 орынлық бақша, Арзымбетқұм ауыл бұқаралар жиынында 60 орынлық бақша, бұдан қалай берсе Бостан ауыл бұқаралар жиынында 180 орынлық таза мектеп ғимараты құрылыс жұмыстары басталып жіберілді. Құда қалесе құрылыс жұмыстарын өз уақытында жұмақлаймыз. Инвестиция бағдарламасына муапық райондағы 21-ші мектеп ғимаратына 4 миллиард 754 миллион сомлық ірі оңлау жұмыслар алып барылмақта. Бүгінгі күнде құрылыстың 55% жұмақланып, 2 миллион 612 миллиард сомлық құрылыс жұмыслары әмелге асырылды. Ғимараттың төбесі сыртқы фасад, ішкі пардозлау, пол айналарын өзгерту, ыссылық таминатын қайта монтажлау жұмыслары алып барылмақта. Районның саулатлы, көркі һәм социалық-экономикалық рауажлануында орны әхметлі саналған құрылыс индустриясы бағдарында әмелге асырылып отырған жұмыслар талай ғана. Бұл аққында келесі бағдарламамыз арқалы таныстырып барамыз.